Біздің ұшаққа отырған кезіміздің жалғасы, екінші серия. Енді мен. Ол үшін ше үйді де сатып алу керек қой. А, иә, давай онда мен қазір звондаймын. А, мама, кеттік. Мама, кеттік. Қазір кеттік. Мен такси жалдаймын. Тоқтай тұрмын, мама. Такси жалдап жатырмын. Мхм, мхм. Такси. Мынаны 1000 теңгеге айдасам болады екен. Сатып ала салдық біз. А, болды, давай. Бір сағаты 1000 теңге екен. Ой, 1000 теңге деппін ғой. 5000 теңге екен. Бір сағатқа ма? Иә, 5000 теңге екен. Күшті екен ғой, осыны алып алсақ та. Ертең тағы бір ақшасын төлей саламын осыны. Ертең не істейміз? Осы жаққа тоқтай сал. Мен сөйлесейін, тоқта. Той, интернет ұстамай жатыр. Мен білмеймін қаяқта ұстайтынын. Мына жақта ұстайтын шығар. Как раз мына жақта ұстайды. Давай, сол жақта ұстайтын шығар онда. Алло, саламатсыз ба? Саламат. Иә, саламатсыз ба? Мен үй алайын деп едім. Иә. Қандай үй? Бір нормальный үй берін. Мақұл, қандай дизайн? Красный да. А, болды. Мынандай үй берді ғой маған. Мен, мама, мына үй сәл қымбаттау екен, ала салдым бәрібір. Осы үйден басқа үй жоқ Ал. екен. Мен естіп қалған жоқпын, ал. Мына үйден басқа үй сатылмайды екен. Осыны ала салдым. Қымбат па? Қымбат екен, иә. Қымбат деп барлығы алмай жатыр дейді ғой. 1,5 миллион екен. Ойбой. Мама, мен нені артқа қоямын? Ой, білмеймін. Менің комнатам мына жақта болады. Қызым, менде екінші этажда мына комната болады, окей? Как кіріп алайықшы адам. Ай. Так, пижама кие салайын ба? Ой. Мен шаршап кеттім. Мынау менің қайсы менің бөлмем болсыншы. Мына жақта ванна екен вообще. Мына менің бөлмем бола салсын. Вау! Мама, мен сағат 2-де тұрдым, мама. Ай. Тұрсам, мама! Не? Не болды? Сізде вообще ше, обедте бірақ тұратын сияқты болып кеткенсіз ба? Немене, мен жұмысқа кетуім керекпін, кеттім мен. Мама! Мам! Ай. Мам! Ай. Не болды? Мен басым ауырып жатыр. Мама! Не? Ой, бля. Бір жаққа қыдырып барайыншы, басым ауырып жатыр. Мынау ауырмайды. Мен кеттім, қызым. Давай, бара бер. Так, скажи. Ма! Мама! Не? Мен қазір жұмысқа барамын ғой, сол кезде сізбен бірге барсам, мама. Жұмысқа ма? Не? Қыдыруға ма? Мен бүгін қыдырайын. Мен артына отырдым. Мороженое жей тұрайыншы. Е, қане? Жатыр, қызым. Ой, жоқ болып кетіп жатыр, шын. Не жоқ болып кетіп жатыр? Машина. Жүріп жатты. Жоқ кетіп. Күшті, иә, қала? Иә, Астана. күшті. Бүйтіп көре салайыншы. Ой, вообще күшті. Бірақ бүгін 20 минус, а жоқ, 20 плюс градус бұл. Жаман терлейсің ғой Астанада, қызым. Мама, мен жұмысыммен таныстырайын ба? Иә. Қазір көрсетемін. Біз айналып барып мына жаққа қайтадан өтеміз. Ай. Маған өткенде подругам мына нені сыйлай салды. Мен бұның несін бола алмаймын деп. Мороженщик боласың ба? Иә. Сосын магазин. Дәмді екен ғой. Ақшасын төле. Ой, кешірші. Каспи ба не? Болды, жібердім. Төлем картамен ғой. А, ой, кәне, қазір, тұра тұр. А, болды, Каспийден жіберсеңіз болыпты, нормально. Болды, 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 жібермей ақ қойыңыз. Короче, осы қазір жабық, кірмей тұрамыз, мамам. Мен жұмыс істейінші, мына жақта күшті ғой. Сосын мен екінші жұмысымды көрсетейін. Ма, осыны алып қалды, осы жақта мен жұмыс істейінші, қызым. Маған ұнап қалды. Как көрсетемін? Күшті екен ғой мороженоеларың, чем мынау. Жасылын алдыңыз ба? Иә, жасыл. Фисташка ғой. Фисташканың дәмі күшті болады ғой. Маған фисташка сәл сәл ұнайды. Мен мына жақта жұмыс істемеймін. Бұл жақта не десеңіз, мен не етеді, бір Темудан заттар не істейді ғой, соларды мен осы жаққа тасып, соны бір нелер әкетіп тұрады осы жақта. Онда давай ана. Мен осы жақтан 1 миллион теңге не істеймін, табамын. 1 миллион ба ана работадан? Ана работа, ну, нормально. Мен Қанша не еді, қанша ақша табасың ана мороженое мороженое? Ода ма 10 000, 20 000, 50 000-дай табамын. Онда осы жақта істей сал. Давай мен осы жақта істей саламын, қызым, кетпей тұршы. А, мен бұл өткенде осы жұмысты жасап едім, ұнамай қалды. Шыға салайын ба, басқа жұмысқа тұрамын? Білмеймін, қызым, өзің білесің. Менде разница жоқ, любой или любой емес, короче, сондай. Мен онда шопингқа барайын ба, шопинг? Менікі мен бағана бір әпшемен сөйлескенмін. Мен енді осы Астанада тұрамын, мама. Осы Астанада ма? Иә, Астанада тұрамын мен. Қой, е. Иә. А біздің Осы жақта менің достарым бар, бірақ Қалашы. Біздің ба? Иә. Мен осы жақта жұмыс істеймін ғой. А, біздің қаламызға келесің, иә? Міне, мынау мен үшінші жұмысым еді. Ой, киім сататын ба? Иә. Нормасы киім, бірақ маған шашы ұнамайды екен. Бірақ бұны ше, мен әлі ойланамын. Бағанағы жұмысқа 1 миллион таба алсаң. Так, тұра тұр, маған біреу звондап жатыр. Так, Бірақ мынамен тұрсаң, вообще 5 миллион табасың. Қызым, алло, қазір, тұра тұрыңыз. Ау, қызым. Мынада не істесем, вообще 1 миллион табам. Анау тоже 1 миллион табасың ғой. Ой, 5 миллион осыда табам. Онда осы работада істе, бізге көп ақша керек, бір бәле. Осы жақта істе, мақұл ма? Мхм. Мен де істей тұрамын. Мама. Ау. Мама. Ау. Бір бәле айтайыншы. Айта бер, айтсай. Ка. Мә. Тұра тұр, не ол? 5 миллион теңге сізге түсті. Қызым, ой, өзіне алса, ала тұрсай, маған керек емес. А, мен қазір работа жасап жатырмын, өзіме де түседі ғой. 5 миллион. Ақша шығарып кетті сізге. Шығардыңыз ақша сіз. Бассаңыз. Ура! Алдым мен. Мына картаны енді сохранить етейін. Қызым, рахмет. Енді мына жаққа тығып жүре берейін ба? А, болды, уже шықты. Басқа жерге кетіңізші. Менде жасырын бөлме бар. Не істеп жатыр екен? Такс. Сәл сәл. Не істеп жатыр, мен түсінбеймін. Осы карта. Не істеп жатыр, қызым? Алло. Иә, картаны істедім. Жоқ, істелінбейді. Қанша теңге түсті дейсіз? Қанша теңге? 30 миллион? Қызда не болды? Ой. Ой. 30 миллион түсті дейсіз ба? Ка, көрем. 30 миллион! О, біз богатыймыз! Мама, бір жерге барам. Басқа жерге. Не үшін? Менде бір не бар еді. Мен осы жақта жұмыс істейінші, қызым. Қызым, ой, мама. Ау. Мама, не деді? Бағана 1 миллион теңге табатын жерге берін. Маған ше күніне 30 мың миллион теңге түседі. Мақұл. Мынаушы жақсы ғой. Ал бұл жақта бір ақ адам жұмыс істейді екен. А чё мына жақта екі сиденье? Бұл жақта бір не бар ғой, мына жақта не отырады басқа адам. Мынау не карта екен? Бұл карта әшейін ғой. Айтты маған оған тиіспе деп. Бағана тиісіп едім, ұрысып берді. Бірақ айтты маған, осы не, сол карточкаға барам деді маған. Касса тұр. Тез кетіңіз, маған ұрысып береді. Касса тұр, мен тағы бір осындай карта ма касса тұр. Так, менің картамда. Так, міне менде осындай карта бар. Қанша шығады екен? А чё мен салып жатырмын, а чё шықпайды? Мама, сізде он ақ теңге шықты ғой, ойбай. Ой, бой, мен он ақ теңге алмаймын. 10 мың деймін. А, ой, бля. Қазір ана розовый карта қане? Міне, розовый карта. Розовый карта көп шығарады екен бұдан, қызым. Мақұл. Онда қазір. Мына карта міне қабылдақ. О, болды енді менің ақшаларым бар. Мен осы ақшаны бір жаққа істеймін. Қызым, қаяқтасың? Мен далаға шығып кеттім. Мақұл. Ой, шаршап кеттім шым. Ай! Қазір онда бара саламын. Ё-моё! Үйге. Қаншаншы үй болған? Ё-моё! Әсем, қаншаншы үй болған? Точно полициялар әрекет қылады. Так, мен үйдемін. Так, қызыма звондаймын. Қанкен номер? Алло, қызым, қаяқтасың? Алло. Мама. Ау. Мен банкті толық не істедім. Қайтан, қайтан айтшы, қалай? Мен банкте жұмыс істеймін. Банкта жұмыс істейсің? Иә. Ой, мен сен банкті ұрлады деп ойлап қалдым ғой. Жынсыз ба? Жоқ. А чё? Жынсыз деп ойлайсың ба мені? Ой, мақұл. Банкта істесең, банкта істерсің, болды, пока. Шаршап кеттім ше. Так, есікті ашайын. О, ашық тұр ғой ана есік. Бля, опасно değil mi? Уф. Қаштым ау әйтеуір. Так, қызым, не істеп жатыр, мен білгім келіп жатыр. Так, алло, қызым, қаяқтасың? Тезірек келші, уже түн болды. Ау. Қаяқтасың? Барамын. Айтсаң, не болды просто? Мен ұрыспаймын саған, давай, айт. А, мен келе жатырмын. Не? Сен бір бөле банкті ұрладың ба или че? Жоқ. Полицияға ұсталдың ба? Жоқ. Шынын айтшы. Қай үйдесіз? Сенің үйіңдемін. Кілтті ашып. Мама, келдім. Мама, Ау. бір бәле айтайын. Айт, ал. Айт. 20 миллион, 30 миллион таптым. Қаяқтан таптың? Айт маған шынымен. А сен қаяқтан таптың? Өз айлығыма түсті. Банкті ұрлаған сияқтысың. Жоқ, айлығыма түсті деймін. Айлыққа? Алло, иә. Иә, банктің бастығымын, иә. Аха. Ана ақшаның барлығы маған ба, не? О, Подозревать етемін ше осы қызды. Бір бәле ертең бір бәле істей берейінші.